Қала әкімі Бақытжан Сағынтаев жаңа Алматының инфрақұрылымын дамыту үшін жасалып жатқан жұмыстарды тексерді. Жұмыс сапары кезінде әкім халықты сумен қамту, жол жөндеу жұмыстарын және қалаға кенже қосылған аудандардағы әлеуметтік нысандардың құрылысын тексерді. Бақытжан Әбдірұлы алдымен Алатау ауданындағы Алғабас шағын ауданына барды. Мұнда 17 шақырым су құбыры мен 13 километр су бұру желісі жүргізілген. Нәтижесінде жаңа құбырларға 1332 абонент қосылады. Келесі жылы тағы 1500 тұтынушыға желі тарту жоспарланған. Жұмыс аяқталған учаскелерде жолдар ретке келтіріледі. Бүгінде ұзындығы 4 шақырым болатын 9 көше жасалған. Жалпы шағын ауданда 98 көшеге асфальт төсеу көзделіп отыр. Сондай-ақ 21 көшеге жарық шамдары қойылған. 32 трансформаторлық қосалқы станса ауыстырылып, 73 шақырым электр желісі жаңартылады. Осылайша 21 мың адам тұратын Алғабас шағын ауданының тұрмыс жағдайы жақсарып, жалпы қалалық стандарттарға сай болмақ. Аспанға көтеріліп жататын, қазір міне кәріз құбырлары жүргізіліп, жағдайымыз жасалып, көңіліміз көтеріліп, жақсы болып жатыр. Міне бәрі жан жақтан жақсы жанданып жатыр, жол жасалып жатыр, адам жүретін тротуарлар бәрі жақсы болып жатыр. Біз Алғабастың тұрғындары көп ризашылығымызды білдіреміз, потому что біздің мына жолымыздың бәрін әдемілеп, балалардың мектепке баратынына дайындап берді. Дәл осындай жұмыстар Наурызбай ауданында да жүруде. Ақжар шағын ауданында жаңа желілерге 1400 үй қосылмақ. Жұмыстар толық келесі жылы бітеді. Сонымен қатар қала әкімі Тастыбұлақ шағын ауданына барып, жол жөндеу жұмыстарын тексерді. Мұнда 17 көшеге асфальт төселіп қойған. Сондай-ақ қала әкімі Тастыбұлақ өзенінің жағалауын жақсарту барысын көрді. Қоғамдық орындар ретке келтіріліп, балалар мен спорт алаңдары да бой көтерген. Ана жерде ерте-ерте біз жүгіремін, мен өзім ана жерде мына спортивный нелер жасады, соларға тартыламыз. Балалар кешке дейін осында ойнайды, кешке қарай бала көп мұнда. Мына речканың қасы, мынанда ограждение жасады, рахмет. Ал бұл Сайын көшесінің ұзартылып жатқан тұсы 3 шақырым болатын жаңа жол Рысқұлов даңғылынан Мөңкебе көшесіне барып тіреледі. Мұндағы мамандардың сөзінше, алдағы 10 шақты күнде мұнда асфальттау жұмыстары басталады. Жалпы екі жақты есептегенде жолда 6 жолақ болады. Қаланың солтүстік батысындағы бұл жолдың қазір 1,5 шақырым жасалып жатыр. Бұл Алатау ауданының тұрғындары мен қала маңындағы елді мекендерде тұратын азаматтардың кедергісіз қатынауына жол ашады. Учаскеге келген мегаполис басшысы құрылыс қарқынын жылдамдатуды жүктеді. Основаниясын дайындадық, одан кейін материалдарын салдық, баласын салдық, кабелін салдық, перенос кабель болды. Содан кейін қазіргі данный момент бордюрлар мен асфальттарына дайындық жүріп жатыр. Енді ар жағында 1,5 километрінде снос жүріп жатыр. Сностың уже примерно 70% уже алынды. Бұдан бөлек Бақытжан Сағынтаев жаңадан бой көтерген мәдениет тұрғын үй кешеніне барды. 144 пәтерлі 4 үйдің дайындығын тексерді. Қазір мұнда асфальттау мен көше жарығын орнату жұмыстары жүруде. Жалпы мұнда 22 көп пәтерлі үй салынған. Олар әлеуметтік жағдайы төмен, жұмыс басты жастар мен үй кезегінде тұрған азаматтарға үлестіріледі. Бүгінгі таңда құрылыс аяқталып жатыр. Үйлеріміз дайын. Бұл жерде 22 үй салынды. 792 пәтер бар. Барлық шаршы метрін санағанда 43 мың метр квадраттан асып тұр. Қала әкімінің тапсырмасымен тұрғын үй кешенінің маңына салынатын балабақша мен 3 мектептің жобасын дайындау міндеттелді. Бұдан бөлек Қалқамандағы нөмірі 7-ші аурухананың жанында жаңа корпусты салу жұмыстар жалғасып жатыр. Болашақ қабылдау бөлімі болатын ғимарат күніне 650 адамға қызмет көрсетеді. Мұнда науқастарға арналған 48 төсек орын қарастырылған. Әкім құрылыс жұмыстары мен қажетті құрылғылардың тізімімен танысты. Жауаптыларға жұмыстарды тездетіп, нысанды көп күттірмей қолданысқа беруді тапсырды. Назкен Еркін, Сағынғали Мұңайтпасов, Ялкунжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.